қаламызда волейболдан соғыс ардагерлері Сырайыл Омаров пен Сержан Рамазановты еске алуға арналған аймақаралық жарыс өтті. Турнирдің ашылу салтанатына қала әкімі Ермак Сәлімов қатысты. Жарысқа елімізбен қатар ресейлік команда да қатысып, өзара мықтыны анықтады. Спорттық сайыс жас ұрпақтың майдангерлері ерлігіне тағзым етіп, отансүйгіштік рухта тәрбиелену үшін қолға алынған. Екінші дүниежүзілік соғыс ардагерлері Сырайыл Омаров пен Сержан Рамазанов Балтық флотында әскери қызмет атқарады. Екеуі де түрлі орден медальдардың иегерлері, Ленинград қаласының құрметті азаматтары. Соғыстан кейін Сырайыл Бітімғазыұлы білім саласында еңбек етіп, Қазақстанның КСРО оқу ағарту ісінің үздігі атанады. Сержан Рамазанұлының да ел үшін сіңірген еңбегі зор. Ол кезінде облыстық идеология бөлімін басқарады. Соғыс кезінде Қазақстанның комсомолдары Киров крейсеріне қамқорлық танытқан. Ленинградты қорған крейсерге 1943 жылы ерікті комсомол қазақтарының арасынан 50 адам іріктеген. Олардың арасында менің әкем Сырайыл Бітімғазыұлы мен Сержан Рамазанұлы болған. Олар керемет адамдар еді. Ардагерлерді ардақтауға арналған аймақаралық турнир осымен екінші жыл қатарынан ұйымдастырылды. Оған жалпы саны 13 команда қатысты. Олардың арасында Ресейдің Алтай өлкесі, Павлодар облысымен қатар өңіріміздің қалалары мен аудандарынан және Семейден 4 команда өзара мықтыны анықтады. Жарыс 3 күн өтеді. Кеше басталып, бүгін жалғасып жатыр. Ертең ақтықсында бәсекелеспек. Командалар 4 топқа бөлінген. Яғни, әр топтың жеңімпаздары жартылай финалға шығады. Турнир қорытындысы бойынша бірінші орынды Глубокой ауданының командасы иеленді. Екінші орын семейліктердің еншісінде. Үшінші орынға Алтай өлкесінің волейболшылары табан тіреді. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер грамота медальдармен марапатталып, ақшалай сыйлықтарға ие болды. Арсыл Мадвасова, Қуаныш Смағұлов, Ерінұр Қалелов, Семей телеарнасы.